6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Тез болыңдар! Әйтпесе газетті Рэридиге бізден бұрын жеткізе. Мүмкін бұл мақаланы оқымайтын шығар? Рэриди, Мейнхеттендегі дүкеннің ашылу туралы жазылғанның барлығын оқиды. Әлгі тілшіге түгелін жайып салғанымызға сен алар емеспін. Достарының ашылу салтанатын бүлдіре жаздаған жазбат деп үміттенем. Тыңда ұрығып кеттіңдер. Рэриди құрбымыз. Егер бізді түсінетін біреу болса, бұл сол. Сендерді қашан келеді екен деп күтіп отырдым. Енді мақаланы бірге оқимыз. Мұна ойыма қалай қарайсыңдар? Бәлкім оқымай қояйық. Оның айтқысы келгені, мақаланы оқымай тұрып бір нәрсені білгенің жөн. Жоқ, қыздар, тосын сыйды бүлдірмеңдер. Бірақ... Бүлдірмеңдер! Сүйкімді пони, сүйкімді пони, сүйкімді пони, сүйкімді пони, сені көп күтті. Сүйкімді пони, әлемге ғажайып нұрыңды төк. Риясыз күлкі, мейірім, шыжүрекпен сыйларсың бізге. Түрлі оқиғаның, сәніміз ғажайып біздің әніміз бұл. Сүйкімді пони, дос болайық біріміз бірге. My Little Pony. Достық жеңілмейтін күш. Седл Роу. Сонымен, Рэриди сәні дүкенінің ашылуына қандай тамаша баға жетпес үлес қосқандарыңды естуге бәрін қатты ынталанып тұрсыңдар деп үміттенем. Мейнхеттендегі әйгілі Седл Роудағы дүкендерде ыңғайлы орналасқан жаңа сән үлгілерін шығарушылардың қатарына қосылу үшін көптеген понилер бақтарын сынап көрді. Бұл эквестрияның сән әлеміндегі ең биік жетістік дейді. Біздің тілшімізге алғаш рет сахна сыртынан ақпарат алуға шектеусіз рұқсат берілді. Шектеулі болғанында ғой. Ашылу салтанатынан кейін жаңалықтарды білу үшін Рэритимен және оның құрбыларымен тілде салдым. Және бұл назар аударуға тұрарлық жайт дейді. Сонымен, балақай, дүкеніңіздің ашылуы айтарлықтай сәт төтті. Бұл жолыңның болғанын айтып тұр. Көптеген понилер бұның қандай екенін білгісі келеді. Былай болсын, мен сізден және достарыңыздан оқырмандарымызға суреттеп беру үшін сұхбат алайын. Тура мағынасында сурет салу емес, сөзбен суреттеуді айтам. Сұрақтарыңыз бар ма? Біріншіден маған қызық. Тамаша, бастаймыз Рэриди ханым. Сіздің дүкендеріңізді бүкіл эквестрия бойынша кездестіруге болады. Дегенмен, Мейнхеттен сияқты үлкен қаладан бірінші рет аштыңыз. Неліктен бұл қолымнан келеді деп ойладыңыз? Бүкіл эквестрия бойынша деп айтпас едім. Бар болғаны екі дүкенім қана жұмыс істеп тұр. Біріншісі туған қалам Панивилде, екіншісі Контерлотта. Дегенмен, бұл жерден дүкен ашатын кезде өзіме сондай сенімді болдым. Егер таңдау мүмкіндігім болса, дәл солай істеуім екіталай еді. Бұл ең көңілді сауық кеші болмады. Бұл қорқынышты сұмдық қасірет болды. Өмір бойы барлығы мінсіз болғанда, әр понидің қателесуге құқы бар, дұрыс па? Тоқтаңыз, мұны жазып отырсыз ба? Жалпы мұны бұлай елестетпеген едім. Әйтсе де басы тамаша болып еді. Седл Роуға қош келдіңдер. Бір көшеде эквестриядағы ең сәнді дүкендер орналасқан. Егер бұл ең сәнді дүкендердің ауданы болса, Стинки Батамның арзандатылған қалпақтарын сататын дүкен қайда? Іріктеуден өтпей қалған болар. Біз келдік. Рэриди сәні. Сүйкім деген, дегенмен ашылу салтанатына дейін дайындап үлгіреміз бе? Азда пеңбектену керек, алаңдаудың қажеті жоқ. Жақын арада костюмдерімді келеді, сатушы кеңесшілерім келеді және шаңды сүртіп шығамыз да ашылу салтанатына дайын боламыз. Рэриди, сені көргеніме қуаныштымын. Жақын арада дүкенің сатып алушылардың ұнамды орнына айналатын секілді ғой. Дүкен иесі Страйпс мырза өте сыпайы үй қожасы. Дегенмен кеде дөрекі қылық көрсетеді. Ал анығын айтқанда, ол үнемі... Менің қызыммен таныстың ба? Ол менің көзімнің қуанышы. Оны жұмысқа алатын боласың. Білесіз бе, кешкі ашылу салтанатымен айналысып, қолым мүлдем тимей жатыр. Қазір көріп тұрғаныңыздай... Дөрекі қылық көрсеткеннен де өмірді жоғары бағалайтын екі нәрсем бар. Біреуі
қызым, екіншісі шағын ойыншық жиһаздары. Бірақ қызымды бақытты ету үшін шағын ойыншық жиһаздарымның топтамасын түгелдей сатып жіберуге дайынмын. Түсінесің бе? Кешіріңіз, дегенмен менің ойымша бұл мүмкін емес. Олай болса саған түсінікті қылып айтайын. Оны жұмысқа ал, әйтпесе жалдау құнын көтеремін. О, жұмысқа алынды. Біріншіден, киімнің орнына қараңғыда жарқырайтын түстер сататын боламыз, менікі сияқты. Бірақ жарқырайтындарын. Апырай, қандай керемет ой. Жарқырайтын түстер? Ол не ойлап жүр? Латыршай, қоймада көмегін керек. Бол жылдам. Тездет. Сәлем. Жауап бер, олар мұнда не істеп жүр? Смоки, тамақ қалдығын жегенде қатты шулаған соң, Софбеттің апасы оларды қоқыс жәшігіне кетуге мәжбүрлеген. Сосын, кіші Смоки ғимараттың жер төлесінен керемет тұрғын үй тапқан. Бірақ Страйпс мырза сырқаттанып қалған, сондықтан олар осында қоныстанған. Жоқ, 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 олардан қоқыстың иісі шығады. Жанаттардың мұнда тұруына жол бермейм. А? Мұны естіп тұрсыңдар ма? Жоғарыда сауық кешіне арналған клуб сарай орналасқан екен. Жоғарыда сауық кешіне арналған клуб сарай орналасқан екен. Кешіріңіз, одан әуеннің дауысын аздап басуын сұраңызшы. Одан дауысын аздап басуын сұрауға болмас пекен. Дауысын басыңыздаршы. Өтінем. Өтінем. Балақайлар бұл музыка деп аталатын дыбысты тым қатты тыңдайды екен. Мұның жағымсыз әсер етіп тұрғанын білем. Бірақ бұл кәсіп. Аналар сияқты көңіл көтер алмайтынымыз өкінішті. Еденді сыпыру да көңілді. Сыпырам, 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 сыпырам. Тек Туайлайт қана еден сыпырып жүріп, бір қағын ойлап табалады. Боссандырақ! Е, мұның хит емес екені анық. Сыпырам, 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 сыпырам. Шамасы үстіңгі қабатта диджей Пон үш тұратын сияқты. Алайда күзетші онымен сөйлесуіме рұқсат бермей жатыр. Селестияның атымен сұрайым, мұнасы нес? Білесіз бе, қазір дүкендердің барлығында дерлік дабыл қоңыраулары іліп тұрады. Алайда мен бізге әдемірек бір нәрсе керек деп шештім. Сондықтан әкемнің көне клаксондарын ала келдім. Мұнаған бірдеңе істеу керек. Тек әуелі әуенді өшіреміз. Және басты сөрені қаптауды аяқтаймыз. Тоқтаңыз. Бұл панивелден келген заттарым ба? Заттардың астан кестеңі шыққан қой. Сау болыңыз. Памел ханым. Сізді көргеніме қуаныштымын. Әзірге Рерити сәніндегі жалғыз сатушысыз. Сондықтан онсызда аз емес міндеттеріңіздің тізімін көбейткім келмейді. Әйткенмен бүгінгі жұмыстардың мен күткеннен де көп екені белгілі болды. Жалпы алғанда мен... Кешке жұмыс істей алмайым. Неге? Сауығып кеттіңіз, ханым. Өзіміз ретке келтіреміз. Солай шығар. Жарқырау құстерді, клаксондарды, шашылған киімдерді, әуенді. Ештеңе ұмытпадым ба? Мен не істейін? Білесіздер ме? Майнхэттеннен дүкен ашу бұл маңыздыз. Рэритидің осы үшін аздап кегелектенуі мүмкін. Барлығы дұрыс болмай жатты. Алайда ол өзін өзі ұстады. Біз құрыдық. Әзірге жұмыстың дұрыс жүрмей жатқанын түсінемін. Бірақ осыған ұқсас жағдай басымыздан өткен. Егер бірлесіп жұмыс істеуге кірісетін болсақ... Ұсынысыңа рахмет, алайда бұл Мейнхэттен. Бәрі мінсіз болуы тез.
Әйтпесе үздік бола алмай қаламыз. Мінсіз орналастыру, мінсіз киімдер, мінсіз ашылу салтанаты. Бәлкім кейінге қалдыруымыз керек. Кейінгіге қалдыру керек пе? Қымбаттым, бүгін күзгі маусымның соңғы күні. Ашылу салтанаты болса, бүгін болады, немесе болмайды. Мінсіз. Иә. Не істеу керектігін білем. Алайда бірнеше рәрете керек. Өз көшірмелерімді жасай алмайтыным өкінішті. Иә. Өз көшірмеңді жасау жақсы ой сияқты, алайда кірпік қағып үлгерместен бөлмеде елу пинки пай отырғанын көресің. Біз бәрін дайындаймыз. Сәрекет жоспарың бар шығар. Сендер мұны істейсіңдер ме? Флаттершай, мына жағымсыз иісті жанаттармен менің орныма сөйлесесің бе? Әрине. Страйпстың қызын маған қалдыр. Оның өзін де бағалы ойларын да тәртіпке салам. Ал мен жоғарға көтеріп, жақсылап көңіл көтеріп, торттан дәп-тәтіп бір-екі шартылақтан шарылдатып, сосын тағы да, және оларды тыныш салдыра аламын. Ал мен әкелген заттардың барлығын ретке келтіруге қарсы болмайтын пониді білемін. Өзімді айтып тұрмын. Өтінем, ретке келтіруіме рұқсат ет. Әрине, мұның бәрі жақсы, бірақ дүкенімде сатушы жоқ, алмаған ең жақсылары керек. Қызметкерлерімен мен айналсамын. Бәрі болған сияқты қымбаттыларым. Сендер мәселелерді шешумен айналсасыңдар, ал мен оған дейін басты сөрені безендірем. Мейнхэттенге рәрете сәні мен оның тауарларының не екенін көрсетеміз. О, сендерсіз не істер едім? Ол бізсіз қайтер еді. Ойланып көруге уақыт беріңізші. Қымбаттыларым, бәрі құрдымға кетті. Құрыды, құрыды. Оның даусымен сөйлеп отырмын. Әй, сіз мұның барлығын жазып отырсыз ба? Ал, қазір сөрені мінсіз етіп безендіреміз. Мен қалайша осындай өте қызықты өтіп жатқан сауық кешін тоқтатпақпын. Айтпаңдаршы, рәрете не қалаушы еді? Сауық кеші таңға дейін жалғассын. Рас па? Әлбетте, төбеге дейін секір пинки, көңіл көтер пинки ешқашан білемегендей биле! Пинки пай! Ха! Дегенің болсын! Өзің ойлап көрші, пинки, мен ешқашан мұндай сандырақты айтпаған едім. Диджей Пон үш ең тамаша клуб әуенін ойнататын сияқты. Мен өтіп кетем, өйткені оның астыртын сауық кешінің жаңа ең қайратты жігерлі ырғағын жіберіп алғанын қаламаймын. Барлық табақшаларды отырып жіберетін едім, және басқалардың не дейтіні маңызды емес. Рарити, сән дүкеніне үздіктердің үздігін жұмыс қаламыз. Мен үшін бұл ең үздігі деген сөз. Сонымен бастамай тұрып, дұрыс деп жатырмын ба? Рарити не қалаушы еді? Жаңа жоспар. Кім бірінші жауап береді? Мынау қандай мата? Бұл органза. Ал сен сенімдісің бе? Жұмсақ мата, жібі жіңішке, жеңіл, оны жібектен жасайды. Сондықтан, иә. Киімнен онша хабарым жоқ. Мен тек бір дүниеге қарап, оның киім екенін, не киім емес екенін айтып бере алам. Бұл киім емес. Орындық. Мені түсінер ме екенсің, байқап көрейік. Маған айтшы, киімді неден тігеді? Матадан. Таптың. Тек бұл дүкенде емес. Жоқ, бізде емес. Жоқ па? Табуға көмектесіп жіберейін. Қасықтардан киім. Біздің киімдердің барлығы тек қасықтардан жасалатын болады. Рарити не қалаушы еді? Білесің бе, сен маған ұнайсың. Маған салса, қасықтан жасалған киімдерді Стинки Батымның арзандатылған қалпақтарының жанында сататын едік. Алайда, бұл жерде басшы мен емеспін. Сондықтан жауапым жоқ. Меніңше, қасықтардан жасалған киім жарамды және пайдалы ой. Көже ішуге болады, рагуды араластыруға болады, құмды қазуға болады. Міне, осылай. Мінсіз. Сонда да, Рарити не қалаушы еді? Бәлкім түстеріне қарай әлгенім бекер болған шығар. Басынан бастайынша. Сәлем, Смоки. Софтбет, кіші Смоки. Сендерге қызықты жаңалығым бар. Мен әрқашан осында тұрғандарыңды қалаушы едім, бірақ Рарити не қалаушы еді? Кетулеріңе тура келеді. Тұтынушылардың ең әуелі қарайтын нәрсесі сөре. Егер оларға ұнаса, ішке кіріп дүкеннің барлық кереметін сезінеді.
Қайсыңды жұмысқа алатынымды білмейм. Маталарды табуды жалғастыра берме. Релетидің құрбыларына менің ойларым ұнамайды. Қасықтан жасалатын кейім өте жақсы ой. Жоқ, тек дүкен мен әуенің қатар тұрған емес. Кешіріңдер, кешіріңдер, кешіріңдер. Кімді алсам екен? Талап өтем, талап өтем. Қыздар! Мақаланы жазған кезіңізде, байқаусызда Реритиді сөреге қамап қойған жерімізді жазбайын қалдырып кетіңізші. Қыздар! Есік ашылмай қалды ғой! Я, оны жөндеп жатырмыз. Олай болса, босқа уақыт өткізбейін. Бұл дегенің сомдық қой. Талап өту керек. Бұл қалай болды. Сауық кешін тоқтаттым. Страйпстың қызын қабылдамадым. Жанаттарға кетуді бұйырдым. Маталар туралы көп сұрақ қойдым. Біз Реритидің қалағанында істедік. Рерити көмек сұрады. Өйткені бізді бұрыннан жақсы таниды. Жануарларды жақсы көретініңді білет. Сондықтан мәселені өз білгеніңмен шешесің деп ойлады. Солай істеуіміз керек болған. Реритидің өтінішін өз бетімізше орындамауымыз керек еді. Әлі уақыт бар. Іске кірісіп бәрін тындырамыз. Тек қателік істегенімізді Рерити біліп қоймас екен. Кетуді бұйырғаным үшін кешіріңдер. Егер қалғыларың келсе, бұл бөлме сендердікі. Сонда да сендерге бір өтініш жасағым келеді. Зеріктірерлік әуенді ойнатуға мәжбүрлегенім үшін өкінем. Әйтсе де, егер қарсы болмасаң, екеуміз тамаша сауық кешін өткізе аламыз. Келсем, маталарды мүлдем ажырата алмайым. Алайда жылдамдықтың сарапшысымын. Маған Рерити дүкенінің ашылу салтанатында бүкіл сатып алушыларға қызмет көрсетіп үлгеретін көмекші қажет. Сонымен, кім өзенге бірінші болып жетсе, жұмысты сол алады. Бұл жарыс, алға! Страйпс мырза, қызыңыздан кешірім сұраймын. Менің ойымша, мен оның тамаша ойларын бағаламаған екенмін. Менсіз. Апырая, есікті дергезінде жөндеген сияқтымыз. О, бұл не өзі? Дүкендегі кейімдер үлгі бойынша әлінген. Матаның құрамы мен өлшемдері туралы барлық нұсқаулықтар бар. Кез келген затты табу үшін 3 секунд қана керек. Бұл ең жақсы жұмысым. Саған сенуіме болатынын білгем. Сонымен ақиқат уақыты келген сияқты. Сонымен Рерити сәні ашылды. Ой, не деген керемет. Керемет. Қараңдар, тамаша. Керемет. Тамаша. Наған қараң. Керемет. Мәссаған, мұншалықты көп келушілерді күтпеген едім. Менің атым Блю Бобин. Бүгін сіздің жеке көмекшіңіз бен. Бізге қош келдіңіздер, понилер. Кеңесшілеріміз сіздерге тауар таңдауға көмектеседі. Олар өте баяу жүгірді. Және мәреге бірге келді, бірақ матаны менен жақсы біледі. Сондықтан шеуінде жұмыс қалдым. Үлгі шығарады, ал диджей Пон үш ырғақ шығарады. Дүкен мен клубтың мінсіз үйлесі ме? Қалай ойлайсың? Шомылған соң, олар бізге көмектесуге өздері сұранды. О, бұқтырылған көк жігері пиязды шалот конфимен. Бірақ оны қалай жеймін, егер... Қасықтан жасалған кейім нашар ой емес екенін айтқанмын. Бұл керемет қой. Бұл көрген дүкендерімнің ішіндегі ең таңдаулы, ең тамаша шығар. Шын сөзім. Ой, өте дұрыс айтады. Дұрыс айтады. Шын мен де солай. Дұрыс,
қосылам. Әдемі, тамаша. Ақырында Рерити дүкенінің ашылу салтанаты тамаша өтті. Басында бәрі ойдағыдай бола қоймады. Оның жеке дара қолдарынан түк келмейтін көмекшілері. О, мұнда сендер туралы да жазыпты. Жұмыла кірісіп, мінсіз дүкен құрды. Реритидің шеберлігі мен достарының тапқырлығы өз нәтижесін берді. Мақала авторының бұған көз жетті. Сансыз мәселелер туралы неге айтпадыңдар? Сені жөнсіз мазаламау үшін. Ашылу салтанатын мінсіз өтті деп ойлағаныңды қаладық. Қолдарынан түк келмейтін көмекшісіңдер ме жоқ па білмеймін. Алайда сендерге әрқашан арқа сүйелатынымды білем. Фильм Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясында аударылып дыбысталды. 2023 жыл.